Республикалық референдумдағы дауыс берудің алдын ала нәтижелері жарияланды. Алдын ала нәтиже бойынша азаматтардың 71,12% атом электр станциясын салуға келсе, 2,452,071 адам қарсы дауыс берді. Барлық пайызы көрсеткіштер орталық сайлау комиссиясының арнайы брифингінде жарияланды. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы хабарлағандай, референдумға қатысуға құқығы бар Қазақстан азаматтарының жалпы саны 12,284,487 адамды құрады. Саяси науқанға ел бойынша 7820,000-нан астам адам, яғни дауыс беру құқығы бар жандардың 63,166% қатысқан. Жауаптардың екі нұсқанында таңдалған, яғни жарамды деп танылған, бірақ дауыстарды санау кезінде есепке алынбайтын бюллетендердің саны 82,724 бюллетенді құрады. Белгіленген үлгідегі дауыс бергендердің ерік білдіруін айқындау мүмкін емес және жарамсыз деп танылған бюллетендердің саны 130,267 бюллетенді құрады.